Назарбаев атындағы зияткерлік мектепке түсу үшін қазақ тілінде білім алғанын қол байлау, үйткен үміткерлер санына қарамастан, орыс және қазақ сыныптарына бірдей грант бөлінеді дейді шымкенттік ата-аналар. Мәселен, химия, биологияны терең оқытатын 7-ші сыныпқа 890 оқушы құжат тапсырса, талапкер орыс тілді оқушылар саны 143-ті құраған. Мектептің директорлары бізге былай жауап берген. Конкурсқа байланысты, егер қазақ тобының балдары көп өтсе, онда біз грантты қазақ тобына көп бөлеміз деп айтқан тұғын. Бірақ грант бөлуге келген кезде, бұны Абеновтың шешімі, бұл республикалық комиссияның шешімі деп бізге мынау мектептің директорлары бастарын алып қашып атыр. Тәуелсіздік алғалы бері 12 министр ауыстырып үлгерген білім министрлігінің жұмысын Ерсайын Ерғожа екіге бағалайды. Саны көп қазақ сыныптарына гранттың аз бөлуін аталған ведомстводағы жүйесіздік дейді. Назарбаев мектебіне грант бөлінген кезде халықтың сол тепе-теңдігі халықтың жалпы саны есепке алынуға тиіс болатын. Бірақ жаңада ешқандай дайындықсыз болғаннан кейін ол есепке алынбаған. Бұндай жағдай өзі кейінгі кездерде біз тәуелсіздік алға ылғи қайталандырған жағдай. Бұған таңғалуға болмайды. Себебі бізде 1994 жылдан бастап білім саласында ешқандай анализ жүргізілмейді, талдау жүргізілмейді, қазір айтып тұрған мониторинг деп. Сол жүргізілмейді. Соның нәтижесінде жаңағыдай даулар күннің күнінде шығып отыр. Пайызға шаққанда шымкенттік қазақ оқушыларының 19% өтсе, орыс бөлімінің үміткерлерінің 85% өтіп отыр. Қазір ата-аналар осыған байланысты Назарбаев зияткерлік мектебі дербес білім беру ұйымы мен білім министрлігіне хат жолдады.